Баршаңызға сәлем. Ақшам көп болсын десеңіз, мынаны жасаңыз. Ақшаны ешқашанда үстел үстіне қоюға болмайды. Сонымен қатар кілтті, машинаның кілтін үстелдің үстіне қоюға болмайды. Бұл ырымның жоралғысы: машинаның кілтін қойсаңыз, айдап кетеді, үйдің кілтін қойсаңыз, ұрлап кетеді. Дастарханның үстін қолмен сыпыруға болмайды. Міндетті түрде шүберекпен әрі қиқымды қолға емес, ыдысқа салу қажет. Ұдайы жасап көріңіз, әрі қаржылық жағдайыңыздағы өзгерісті де бақылауды ұмытпаңыз. Күн батқаннан кейін ақша санамауға тырысыңыз. Егер санауға тура келсе, біреуге жасатқаныңыз жөн. Егер сіз сатушы болсаңыз, ақшаны қолма-қол алып, ал қайтарарда үстел үстіне қойғаныңыз жөн. Бай, қалталы адамдардан қолма-қол ақша алуға тырысыңыз. Көп жағдайда үйде бос шыны ыдыстары, банка, жәшіктер тұрып қалады. Бұлар қара үңгірлер. Үйге келген кірістің бәрін тартып кетеді. Егер сіз бос ыдыстарды тастауға шамаңыз келмесе, ішіне міндетті түрде бірнеше дән немесе тиындар тастаңыз. Үстел үстіне бос шыны қоймау да осыдан шыққан. Жаңа ай туғанда басыңызды иіп, сәлем беріп, сосын ақша немесе алтын, күміс көрсетіп, жаңа ай қалай өсіп келе жатса, маған сондай ақша келсін деп айту керек. Сейсенбі күні қарыз сұраудан аулақ болыңыз. Кем дегенде бір ай бойы қарызда жүресіз деген ұғым бар. Әр уақытта ақшаңызды әмиянда ұстаңыз. Ақша қалтаңызда қалай болса солай шашылып жатса, кіріс кірмейді. Яғни бұл ақшаның да өзін баптайтын жерге барғысы келмейтіндігімен түсіндіріледі. Әмияныңыз жыртылмаған, әрі таза терілерден жасалғаны болу керек. Сонымен қатар әмиянға ақшаларды рет-ретімен және де мыжымай салғаныңыз абзал. Әмияныңызда доллар болмаса, тұмар ретінде ескі тиын салып жүріңіз. Келесі ақшаны шақыратын болады. Қалай да болса, қолдан келер ережелер ұстансақ, мүмкін біздің де қалтамыз қалыңдар. Не дегенмен қазір көп нәрсе ақшаға келіп тірелуі ақиқат.